Құрметті жастар, елімізде қалыптасқан жағдай баршамызға оңай тимеді. Халықтың бейбіт шеруін өздерінің жұмысқы мақсаттарына пайдаланып кеткен содырлар тобы елімізде ойран салды. Дегенмен мемлекет басшысының жедел шешім қабылдауының арқасында еліміздегі ахуал тұрақталып келеді. Осылайша ертеңге деген сенімді арттырып, дамудың даңғыл жолына бастады. Жергілікті биліктің ахуалды бірден бақылауға алуының нәтижесінде өңірдегі жағдай оңалып келеді. Шаһарда қалпына келтіру жұмыстары да қарқын алуда. Сондықтан да біз бұл жұмыстарға белсене араласып, қаламызды күл қоқыстан тазартуға жұдырықтай жұмылуымыз қажет. Өйткені шаһарымыздың әсем келбеті баршамыздың айнамыз. Ешкім тәуелсіздігімізді тұғырынан тайдырып, елдігімізден айыра алмайды. Сондықтан біз Дулати университетінің жастары, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының шешімдерін бір ауыздан қолдап, оның маңайына топтасуға дайынбыз. Және бұған барша жастарды шақырамыз. Жаңа Қазақстанды бірге құрайық. Біздің күшіміз бірлікте.